Бүгінгі әңгімеміз сән әлем жайында болады. Әсіресе имиджді өзгерту және оған қатысты қаржы үнемі туралы айтамыз. Осы мақсатта декреттік демалыстан жұмысқа шыққалы жүрген кейіпкермен танысуға кетіп барамын. Таныс болыңыздар. Бүгінгі кейіпкеріміздің есімі Татьяна. Жас ана өзінің декреттік демалысын толықтай тұңғышының күтіміне арнап, өзі туралы мүлде ұмытып кетті. Ұзақ ұйқыдан оянғандаймын. Мен кіммін және не болып кеткенім деген сұрақтар мазалайды. Қашан шопинг жасағаным есімде жоқ. Татьянаға шұғыл түрде күрделі өзгерістер керек. Бұны мына айнаның өзі айтып тұрғандай. 24 кезе тарнасындағы клиент үшін талас бағдарламасын көріп, үмітім оянды. Өйткені біз сияқты бала күтімімен отырғандар үшін имидж өзгерту өте қиын әрі қымбат. Әрине, бастысы ақша үнемдеу арқылы. Көмектесетін шығарсыз. Әрине, көмектесеміз. Өйткені ана дегеннің қадірі біз үшін қашанда ерекше. Алдымен стилист, дизайнер және имиджмейкер қызметтері саласының нарығын зерттеп алайық. Байқағанымыз, бұл бағытта жұмыс жасайтын мамандардың түрі де, саны да көп. Оның ішінде шаш, киім, макияж тіпті этикеттің де бөлек маманы бар. Олардан кеңес алу құны сағатына 3000 теңгеден басталады. Ал олар көрсететін қызмет түрлерінің кеңінен танымалдары: түсті таңдау, бетті әрлеу және әрине шопинг. Сонымен толық кеңес беру мен бір маусымдық киім таңдауға олар 300 мыңнан 2 миллион теңгеге дейін сұрайды. Бұл жерде барлығы адамның кәсіби дәрежесіне байланысты. Бұдан бөлек киім-кешек таңдаудағы талғамның да жоғарыдағы бағаға ықпалы бар. Мәселен, сапалы шетелдік өнімдер өте қымбат тұрады. Ал оны айналып өту үшін жаппай сатылым мен маусымдық жеңілдіктерді іздеуге тура келеді. Ал имиджді мүлде өзгертем деушілерге арнайы дизайнерлік мектептер бар. Онда 7 күндік курстан өтесіз. Бағасы топтық курстар 50 мың теңгеден, ал жекелей курстар 200 мың теңгеге дейін барады. Осылайша сән үлгісіне қатысты кеңес берушілер айына орташа есеппен 10 адамды қабылдайды. Ал топтық курстарға 30 шәкіртке дейін қатыса алады. Бұған қоса қатысушылардың қалауы бойынша Еуропаға шопинг саяхатын ұйымдастырып береді. Бұл ақпараттарды бізге Астанадағы стилист және дизайнер қызметтерін ұсынушылар айтып берді. Олармен таныс болайық. Лаура Ибрашева, дизайн студиясының жетекшісі. Біздің компания ол деген дизайнерлерді оқытатын мектеп деп айтсақ болады. Зарина Ақшолақова, отандық шеберлердің киімін ұсынатын жеке шоурумның негізін салушы. Біздің басты мақсатымыз қазақстандық өнімдерді кеңінен насихаттау, тұтынушыларды отандық киім-кешектер алуға тарту. Дизайн саласындағы үшінші сарапшымыз Айжан Құсайынова. Имиджмейкер өз клиенттеріне әдемі, сапалы және ең бастысы арзанға киінуді үйретеді екен. Стилистикамен айналысамын, сән әлеміне қатысты кеңестер беремін. Менің басты ұстанымым түстердің үйлесімі мен оны түрлерге қатысты жарасымын келтіру. Жоғарыдағы қай-қай маман болмасын, клиентіміздің қалауын орындап, оны танымастай өзгертуге дайын. Бірақ олар әзірге Татьяна жұмсауға жоспарлап отырған қаржы көлемін біле қойған жоқ. Менің жинаған 300 мың теңгеде ақшам бар еді. Соны жұмсасам деймін. Сонымен кейіпкеріміз ұсынған қаржы ішіне қандай қызмет түрлері кіреді? Және ең бастысы, имиджмейкер мамандарымыз оған қаншалықты жеңілдік жасауға дайын? Аталған сауалдардың жауабын біз өзіміздің дәстүрлі аукцион арқылы алмақпыз. Яғни қызмет ұсынушыларға бас аяғы 1 минут беріледі. Сәйкесінше осы аралықта ең төмен баға ұсынып үлгерген тарап жеңімпаз атанады. Ендеше кеттік. Менің ойымша 150 мың мен 170 мың теңге аралығында біздің шоурумнан киініп шығуға болады. 280 мың теңге, бұған қоса стилистке беретін 30 мың бар. Екені көп жүгірісті қажет етеді. 250 мыңға енді жазғы киімдер, оның бір екі көйлек кіруі мүмкін. Менің қызметімдегі негізгі басымдық бұл басылымдармен байланысым. Яғни жеңілдік жасаудан бөлек клиентіме екі баспа бетіне тап болуына көмектесе аламын. Бұл енді керемет ұсыныс емес пе? Ал мен 200 мыңның өзіне бір талай шаруа бітіруге болады деп ойлаймын. Егер де одан төмен іздейтін болсам, онда бір көйлек пен екі көйлек, 170-тен сол екі көйлек, екі аяқ киім сабағымен. Бұл жерде үлкен бәсекелестік бар. Бәсекелестік болған жерде бағаны нөлге дейін төмендетуге болады. Әрине, өз мүддең үшін. Мен солай істеймін. Нарықтың заңы осыны талап етіп тұр. Мынаны қараңыз. Біздің бағдарлама тарихында бұрын соңды бұндай оқиға болмады. Қатысушымыз құнды 0 теңгеге дейін төмендетті. Сәйкесінше автоматты түрде ол жеңімпаз атанады.
Клиенттің қалауына қарай үлкен жеңілдік жасап тұрмын. Бұның бір себебі менің өзімнің шоурумым бар. Сондықтан шопинг ұйымдастыруда аса қиындықтар болмайды. Екіншіден қазақстандық өнімдерді ғана киюді ұсынамын. Отандық өндірушілерді қолдау керектігі жайында айтқаны орында, бірақ клиентімізді бұдан бұрын бағаның төмендігі қызықтырғаны анық. Әзірге Татьяна мен Зарина жақынырақ танысып алсын, ал біз имиджмейкерлердің қызметі мен сән әлемінің құпияларына тереңірек үңіліп көрейік. Сонымен имиджіңізді өзгертетін стилист іздесеңіз, аянбай ақша шығаруға дайын болыңыз. Өйткені бұл мамандар қызметінің әр сағатына ақы алады. Қиыны сол әркімде баға әрқалай. Әрине, біз оны қазір Софи Лорен қылып шығара аламыз. Алайда ол оны қалай ма? Міне негізгі сұрақ осы. Бұдан бөлек адамдар аса әдемі болғысы келеді, бірақ күнделікті сол үлгіні ұстанып жүру мүмкін емес. Міне осыны түсінсе екен. Сондықтан алдымен жақсылап сөйлесіп, пікірі мен көзқарасын біліп аламыз. Мәселен, ол ұзын өкшелі аяқ киімді кие алады ма? Адамның ішкі әлемін танып білу оңай шаруа еместігі анық. Оны оңтайландыру үшін стилист өз клиентінің киім-кешектерімен танысады. Алдымен жалпы қарап, кейін ескі үлгілерді бір бөлек киюге болатындарын бір бөлек жіктейді. Одан кейінгі негізгі өлшем бұл адамның өмір салты. Яғни клиент көп жұмыс жасайтын болса, көбірек кеңселік киімдерді алу керек. Ал көп қыдырғанда жақсы көрсе, кеш көйлектеріне басымдық беріледі. Бұл ақпараттарды алып, оны өмірде қолдану үшін арнайы стилист жалдаудың қажеті шамалы. Қысқа мерзімді курстан өтсеңіз де жеткілікті. Ол жерде мамандар сізге түріңізге және дене өлшеміңізге қарай қажетті түс пен киім үлгілерін таңдауды үйретіп жібереді. Біздің бір жаңағы индивидуалды дейді, өз жеке өзі келіп өзгерем десе, 50 мың көлемінде болады. Егер де группамен, жаңа группада 5 адамнан болады, 5 адам әр адамға 30 мыңнан. Жоғардағы жұмыстарды жеке-жеке талдар болсақ, клиент киімдерімен танысып, қажетті түстерді таңдап, лайық үлгіні ойлап табу үшін шамамен 3 күндей уақыт кетеді. Одан кейінгі кезең – шопинг. Қыздардың көбі осыны ерекше жақсы көреді. Ал дизайнерлер оларды көбіне жеңілдік жүріп жатқан сауда орындарына апарады. Яғни қымбат сапалы киімді арзан бағаға алу үшін. Бұдан бөлек тағы бір нұсқа бұл отандық өндірушілер киімін алу. Бұл жерде сапа да, баға да бір жүйеге келтірілген. Әшекелердің өзіне шамамен 3 мың теңгеден 27 мың теңгеге дейін қаржы кетеді. Ал сөмкелер 15 мыңнан басталып 90 мыңға жететіндері бар. Жеңіл жейделер туралы айтар болсақ, олардың бағасы 7 мың мен 12 мың аралығында. Күртешелердің бағасы да осы шамада. Кейбіреулерінің құны 20 мыңға жетуі мүмкін. Қазақстандық дизайнерлердің киімдерімен қайда танысуға болады деген сұрақ тууы мүмкін. Алдымен оларды арнайы көрсетілімдерден көре аласыз. Бұдан бөлек тек Қазақстанда жасалған деген брендті сататын арнайы дүкендер мен шоурумдар бар. Бұл тұрғыда стилистердің еңбегі ерен. Өйткені олар сізге қажетті сауда орнын көрсетіп, қаржыңызды үнемдеуге көмектесе алады. Стилистерге шамамен айына 30 адамдай хабарласады. Әрине, ол кеңінен танымал, өз ісінің шебері болса. Ал стилист олардың онымен ғана жұмыс жасайды. Өйткені әр адамның келбетін өзгерту өте қиын шаруа. Сондықтан 10 адамды тіпті көптеу дер едім. Міне сырттай жеңіл болып көрінгенмен, іс жүзінде жұмысымыз айтарлықтай ауыр. Кәсіпқой стилист айына шамамен 2 миллион теңгеге дейін табыс таба алады. Әрине ол кеңінен танымал және өз ісінің шебері болса ғана. Біздің қызметіміздің бірнеше бағыты бар ғой. Мәселен, дене пішіміне қатысты кеңес сұрап келу мүмкін. Басқалары шашына қатысты немесе түсті таңдауға қатысты пікірімізді алғысы келеді. Әшекей таңдауға да көмектесеміз. Сәйкесінше табатын табысымызды әртүрлі. Бұл салада бір парадокс бар. Ол стилистің клиенттің имиджін өзгертіп қана қоймай, қаржысын үнемдеуге көмектесетіндігі. Сол арқылы өзі де ақша табады. Осылайша кейбір стилистер тұрақты тұтынушыларын жолықтырып жатады. Заринаның да айтарлықтай жеңілдік жасауы сондықтан шығар. Сәйкесінше Татьянаның көңілі тоқ. Ол мына шоурумнан өзіне қажетті киімдерді таңдады. Заринаның шоурумы маған қатты ұнады. Енді оның тұрақты клиенті боламын. Осындай мүмкіндік жасаған 24 кейзет арнасына рахмет. Бүгінге осы. Әдемілікке құштар болыңыздар. Алайда ақшаны үнемдеуді ұмытпаңыз. 24 кейзет телеарнасында келесі кездескенше.